Сұлулық құрбандықты талап етеді, бірақ бүгінде бұл қағиданы қыздар қауымы ғана ұстанбайды. Жігіттер де жеңсібана келбетті көрінуге тырысып ақшыр. Мәселен, әнші Әміре бет әлпеті үшін алаңдаулы, кейбір кемшіліктерінен ота арқылы бір жола арылғысы келеді. Мен мұрным екі рет сынған, мұрным қисық, басым жарылған екі үш рет. Біз өнер жолында болғаннан кейін біз өзімізге қарап қалғанбыз, оны дұрыс жағына түсіну керекпіз. Ал Сәкен Майғазиев мінсіз көріну үшін пышаққа жататын ерлер қауымын мүлде түсіне алмайды екен. Құдай берген кескінді өзгертудің не керегі бар деген әнші опа далапты қойып отаға жүгіретін жігіттердің жиілеп кеткенін айтады. Ол да біреудің ата-ананың баласы, оны да бір өтпелі кезең шығар деп өз-өзімізді жұбатамыз да. Бірақ енді керісінше солар антижарнама үшін, пиар үшін өкінішке орай өздерін сондай төмен дәрежеге, белден төмен дәрежеге түсіріп жатқан өкінішті. Ал Меруерт Түсіпбаева болса, ота жасататын ерлерді қос қолдап қолдайтын әртістердің қатарынан болып шықты. Әншінің айтуынша, сұлу келбет ешқашан сәннен шықпақ емес екен. Өзіңді күтіп жүргеннің еш әбестігі жоқ, дейді Меруерт. Мен екі аяқ қолыммен замын. За. Өйткені эстетика деген болады. Мен бір күні бір адамды көрдім кафеде. Мына жері түсіп кетіпті ер азаматтың. Содан мына екеуі түсіпті да, сонымен мына көзі былай кішкене ғана сығырайып. Сіз өзіңіз ойлаңызшы, ол медициналық тұрғыда дұрыс па? Отаға бірі асқан мұқтаждықтан жүгінсе, бірі оны кескін келбетін көңіліндегідей етіп өзгерту үшін жасатады. Десе де қалтасы көтерген кісінің қалпын қалтқысыз қылуға қашаннан құштар келері белгілі.